жұмысымызды халал Жуырдағына жұмысынан айырылған жаңаөзендік мұнайшылардың наразылығы соңғы тәулікте қоғамда қызу талқылануда. Жергілікті билік олардың талап тілегіне құлақ аспаса керек. Берәлі Маңғыстау компаниясының 100-ден астам жұмысшысы 10 сәуір күні пойызбен Астанаға арнайы келген. Ойда жоқта табыссыз қалған жігіттер бұл мәселені шешуді биліктен талап етіп, энергетика министрлігінің алдына көрпе жастығын төсеп түнеген еді. Қарапайым халық жалақысын өзінің деңгейінде алмағандықтан ашынғаннан осындай жерге келіп Ескертіп отырық біз. Солай емес па жігіттер? Бұл мәселеге қатысты энергетика министрі Алмас Адам Сәтқалиев те пікір білдірді. Оның айтуынша, жұмысшылардың мақсаты ел назарын аудару. Адамдар көрпе төсек пен шатыр алып келген. Олардың негізгі мақсаты өзіне назар аударту. Жергілікті әкімдік пен Өзен мұнай-газ компаниясы не істегенін білмейсіздер ғой. Оларға балама жұмыс ұсынған. Ал қарапайым азаматтар мүддесін біз мейлінше қорғадық. Наразыларға алдыңғысынан кем түспейтін ұсыныс айтылды, бірақ көбі одан бас тартты. Ақыры энергетика министрлігі алдына пикетке шығу туралы шешімге келген, келіссөз болады. Құзырлы орган өкілдері жаңаөзендік жігіттердің бұл наразылық шарасы рұқсат етілмегенін айтыпты. Сондықтан болар кеше кешқұрым Астана полициясы жұмыс талап еткен мұнайшыларды күштеп ұстап, арнайы көлікке тиеп, полиция басқармасына жеткізген. Дәл осы жағдайды естіген жаңаөзендегі халық оларды босатуды талап еткен еді. Егер Астанадағы әріптестерімізді босатқа жібермесеңдер, полный жаңаөзен тұрғызамыз қазір. Солай ма жігіттер? Санаулы сағаттан кейін жұмыссыз қалған азаматтар Астанадағы полиция бөлімшесінен байланысқа шығып мынадай бейне үндеу жолдады. Осы біздің қазақ Маңғыстау халқына барлығыңызға рахметімізді айтамыз. Ешқандай жаңағындай құқық бұзушылық я іштеңеде болған жоқ. Біздің аямызда да заң бұзушылық болған жоқ. Жігіттердің барлығының аманшылығын сіздерге жеткізіп отырмын. Рахмет жігіттер. Сондықтан қазір мына жерде Бүкіл Қазақстанның деңгейін мынандай резонансқа тудырмай жайлап үйлерімізге қарай тыныштықпен оралуыңызды сұраймын. Бұл мәселеге қатысты Жаңаөзен қаласының басшысы да Маңғыстау облысының әкімі Нұрлан Ноғаев та пікір білдіріп, халықты сабырға шақырды. Әсіресе арандатушыларға еріп кетпей, олардың ел ішіне іріткі салып, тыныштықты бұзуына жол бермеуіміз қажет. Бәріміздің мақсатымыз бір. Халқымыз адал еңбек етіп, атқарған жұмысына сай еңбек ақысын алып, ертеңіне сеніммен қарап, сыйластықта өмір сүруді қалаймыз. Және оны жүзеге асыру үшін қазіргі таңда жұмыстанудамыз. Кәсіпорындарда тыныштық пен тұрақтылықтың болғаны бәріміз үшін де тиімді. Жұмыссыз қалған жаңаөзендіктердің жайсыз жағдайы таяуда тағайындалған кейбір депутаттардың құлағына жетсе, мәжілісмен Дәулет Тұрлыханов бұл оқиғада мүлдем бейхабар екенін ашық айтты. Сіз сонда сол келіссөз туралы видеоларды көрдіңіз де, ұсталған туралы видеоларды көрген жоқсыз иә, сонда наразылардың ұсталғанын? Жоқ. Естіген де жоқсыз? Нені естуім керек? Ұсталғандар туралы ақпаратты естіген жоқсыз ба? Кеше түнімен түнгі таңғы 3-4-ке дейін сондай ақпарат болды, әлеуметтік желілерде видеолар тарады. Білмейсіз яғни ұсталғандарын. Ал бүгін парламент мәжілісінің кезекті отырысында депутат Еділ Жаңбыршин Астанада шу шығарған мұнайшылардың мәселесін Әлихан Смайыловқа жеткізіп, үкіметті сынға алды. Соңғы жылдары еліміздің батыс өңірлерінде мұнай-газ кәсіпорындарына қызмет көрсететін сервистік компаниялардың жұмысшыларының ереуілдері жиі орын алуда. Күні кеше бір топ маңғыстаулық мұнайшылар өңірде өз мәселелері шешілмегесін Астанаға келді. Мұндай мысалдарды көптеп келтіруге болады. Өткен мәжілістің 7-ші шақырылымында Маңғыстаудағы жұмыссыздыққа және еңбек дауларына қатысты мәселелерді көтергенбіз. Бірақ үкімет, Самұрық-Қазына, Қазмұнайгаз және жергілікті атқарушы билік тарапынан жүйелі жұмыстар жасалынбады, тиісті нәтиже болмады. Ал Маңғыстауда жарылайын деп тұрған жара көп. Оларды кешен түрде емдеумен айналыспаса, даудамай әрі қарай жалғасып, ушыға береді. Үкімет комиссиясы құру жөнінде де сізге хат жолдадық. Оған әлі жауап бермедіңіз. Қашанғы көзді жұмып, құлақты бітеп, ауызды буып отыра бересіздер. Мәселен шешетін уақыт өтіп бара жатыр. Ертең қолымызды мезгілінен кеш серметтеп жүрмеңіздер. Ал бас прокуратура өкілі заңсыз митинг өткізген мұнайшыларға қатысты мынадай тың мәлімдеме жасады. Қоғамдық тәртіпті сақтау мақсатында
әкімшілік құқық бұзушылықтың алдын алу мақсатында ішкі істер органдары барлық осы заңсыз жиналысқа қатысушыларды ішкі істер органдарына жеткізген болатын. Оның нәтижесімен тиісті профилактикалық жұмыс жүргізілді. Барлық жұмысшылар қазіргі таңда қайтарылды өздерінің елдеріне, бірақ ішінде айрықша белсенділік көрсеткен 5 азаматқа қатысты тиісті әкімшілік іс қозғалып, олар сотта қаралып, оларға ескерту тәртібінде шара көрсетілді. Дегенмен олар да үйлеріне қайтарылды.